Ақжайық ауданы Бөдәрін зоологиялық қорығында облыстық жас натуралистер мен зерттеушілер слеті өтті. Облыстық экологиялық-биологиялық орталық ұйымдастырған байқауға аудан қала мектептерінің оқушылары қатысты. Ашық аспан астында шәкірттерге Махамбет Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің педагогтары дәріс оқыды. Облыстық слетке жас зерттеушілер, мектеп мұғалімдері, облыстық экологиялық-биологиялық орталығының әдіскерлері жиналды. Қатысушыларға университет оқытушылары туған өлкенің тарихын зерттеу тақырыбында дәріс оқыды. Жоба рухани жаңғыру бағдарламасы негізінде ұйымдастырылған. Бір өсіп келе жатырған жас ұрпақ осы өз елінің табиғатын біліп, осы табиғаттың аясында қандай шаралар жүріп жатырғанын, қандай тылсым сырларын біліп, болашақта осы табиғатты аялап, қорғай білетін азамат болып қалыптасуында өте үлкен маңызды ролі бар. Кейін төрт топқа бөлінген 50 бала жетекшілермен бірге зерттеу жүргізді. Осы аймақта өсімдіктің қандай түрлері өсетінін анықтады. Ғылыми жобаларына тың материалдар жинады. Дәстүрлі слет қоршаған ортаны қорғауға қызығушылық танытқан өрендерді анықтап, қолдау көрсетуді көздейді. Ұйымдастырушылардың айтуынша туған өлкенің ерекшеліктерін танып білуге құштар оқушы көп. Слет флористика, орнитология, энтомология, ландшафттану бағыттары бойынша өтті. Оқушылар қызығушылықпен қатысты. Кейін әрқайсынан үйренгенін сұрап сынақтан өткіземіз. Қортынысында Тасқала, Зеленов, Бөрлі ауданының оқушылары үздік атанып, Самара облысы Жигулевский қорығында өтетін слетке жолдама алды. Гүлдена Юпова, Владимир Липатов, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы.